Сабит Муканов атындағы облыстық қазақ сазы драма театрында Қожаберген Толыбайұлының 360 жылдығына орай Дауылпаз баба Қожаберген қойылымы сахналанды. Спектакльде сол кездегі заман қасіреті ғана емес, Қожаберген жыраудың болмысы, ақындығы мен батырлығы, көсемдігі мен көрегенділігі, ұлтжандылығы оқиғалар желісі арқылы көрсетіледі. Сондай-ақ орыс патшалығынан көмек сұраған сатқындардың сұрқия істерімен айласы да спектакль желісіне арқау етілген. Қожаберген жыраудың Тәуке ханның жеті жарғысын дайындауға зор үлес қосқандығы да қойылымда үйлесімді көрініс тапқан. Қойылымды тамашалауға келген көрерменнің қарасы қалың, залда ине шаншар орын болған жоқ, өнерсүйер қауымның ойын білдік. Бұл спектакль ең біріншіден қуантатын ол қазақша болып жатқаны. Осы қазақ театрының қаламызда білдей бір қазақ ордасының ашылып жатқаны өте қуаныштымын. Үлкен жақсы әсер аламын деп ойлаймын осы спектакльден. Достарға рахмет осындай көрімді көрсетіп жатқандарына. Елімай тарихи дастанының желісі бойынша көрерменге жол тартқан қойылым 2015 жылдан бері театр репертуарынан түспей келеді. Ақжүніс Мұхатай, Александр Янсен, МТРК.